Қол жетімді әрі жайлы. Түркістан қаласында студенттерге арналған жатақхана ашылды. 100 орындық студенттер үйін жеке кәсіпкер ашқан. Жобаның жүзеге асуына даму кәсіпкерлікті дамыту қоры қолдау көрсетіп, Атамекен кәсіпкерлер палатасының өңірлік филиалы сүйемелдеген. Студенттер қауымына зор қуаныш сыйлаған нысан жайлы келесі бейнематериалда. Түркістанда білім алушы жастар үшін қуаныш түгін. 100 орындық жатақхана салтанатты түрде ашылып, студенттерді қабылдай бастады. Бес қабаттан тұратын жатақхана жарық, жайлы, әрі жылы. Мүгедектігі бар азаматтарға арнайы жедел сатылар қойылып, қауіпсіздік мәселесі де шет қалмаған. Спонсорларын спорты банктен алдық, даму қорынан алдық, көмегімен соның арқасында, кәсіпкерлер палатасының әкімшілігінің арқасында осы жерге ие болып, сонымен бірігіп салып алдық. Шымкент қаласынан келген Мирас Шынарбек жоғары оқу орнының студенті. Филология мамандығы бойынша екінші курста білім алады. Жаңа жатақханаға жайғасқан жас студенттер үшін баспана мәселесі өзекті екенін айтады. Шымкенттен келіп, осы Түркістан қаласында біраз пәтер қарадық. Пәтер тауып осы қиындау болды, және бағасы да қол жетімсіз болды. Қазір осы жатақханада тұрып жатырмыз. Өте ыңғайлы, сапасы да жақсы, жанынан ашылған. Ең бас қол жетімді студенттер үшін әрине. Қазіргі таңда бөлмемізде 5 адам болып тұрып жатырмыз. Әр адамның өзін бөлек жататын орнына киім салатын шкафтары және де одан бөлек тұнасқыш бар. Әр бөлменің өзінің бөлек жуынатын жері және де ваннасы бар. Жатақханада жастар үшін барлық жағдай жасалған. Жайлы бөлмелерден бөлек мұнда асхана, медицина кабинеті, кір жуатын бөлмелер жасақталған. Бос уақытта студенттер заманауи құрал-жабдықпен қамтылған жаттығу залына барып, спортпен шұғылдана алады. Назым Қайратқызы, Досжан Аяған, Түркістан 24.